Астанада бірнеше әуе рейстері кешіктіріліп жатыр. Олардың алтауы елордаға ұшып келуі тиіс болса, сегізі ұшып кетуі керек. Эйр Астана әуе компаниясының мәліметінше техникалық мәселелерге байланысты елордадан Абу-Даби, Өскемен, Алматы, Шымкент және Франкфурт бағытындағы рейстер кейінге шегерілді. Ал Қызылорда бағытындағы рейс қолайсыз ауа райына байланысты тоқтатылып тұр. Сондай-ақ Астанаға Қызылорда, Алматы және Өскеменнен ұшып келетін рейстерде 20 минуттан 2 сағат 15 минутқа дейін кешігіп жатыр.